Сәлем, сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер. Мен қазір 24 сағат Аяз ата деген видео түсіреміз. Достар, видеоның соңына дейін көріңіздер, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал біз бастаймыз. Ал, достар, біз далаға шықтық. Алихан бізде бүгін 24 сағат Аяз ата болады. Қазір далада біраз ойнаймыз. Мына жақта Алиханның досы Альмади ма атың? Альтайыр. Мына жақта Асылым. Бүгін ауа райы өте керемет. Қазір мына жаққа біз ойнауға барамыз. Кеттік, жүріңдер. Мына жаққа қарай қай жаққа ойнайсыңдар? Болды, жүр, кеттік. Алихан, сен Аяз ата болсаң, не істейсің? Шын Аяз ата болсаң. Балаларға не ойыншықтар таратамын. Сосын? Тағы Асылым, бері жүр. Тағы. Ал, достар, біз мына жаққа ойнауға келдік. Кәдімгі Асылым сырғанайды бізде. Абайлаңдар. Ал, Алихан. Жатып сырғанасың. Ал енді Альмади. Ой! Уа, достар, дала деген күшті болып тұр. Осылай балалармен шығып ойнасаңыздар, вообще күшті болады. Қазір біз олай болса супермаркетке барамыз. Кеттік. Ай, қандай күшті. Ай, мына жақта ойыншық алыпты, ойнаймыз деп келе жатсақ. Жүр, Ас, Алихан. Келді. Жүр. Күшті. Жүр, мынаны шешсе. Шеше сал, капюшонын шеш. Шетке тұрамыз, шетке. Бері тұрамыз. Мына жақта уже елкалар әкеп қойыпты осындай. Күшті. Алихан, бізде анау ненің алдында Аяз атаның шапкасын жоғалтып алған едік үйде. Алихан, ма, киіп көрші мынаны, шапкаңды шешіп. Ма, өзің ұстап киіп көрсей. Мен істеймін. Көмектесші. Кән, маған қарашы. Кән, тұра тұр. Мынаның басқа түрі жоқ па екен, қазір көрейік. Осындай, а, Алихан, мынандай. Қазір, тұра тұр, Алихан, мынандай түрі бар. А, бұл тоже мынандай екен ғой. Қазір мына жақта неше түрлі шапкалар бар екен. Алихан, мынаны киіп көрші. Дәу емес, шапкаңды шешсей. Қазір осыны киіп көреді. Қайсысы ұнайды саған? Осы нормальный сияқты. Мынау жылы болатын сияқты. Кән, маған қарашы. Қысып тұрған сияқты. Қысып тұр ма? Тұра тұр. Кән, маған қарашы. Так, Асылым, мынандай, мынандай аламыз ба, Асылым? Иә. Күшті екен. Асылым, Алихан, сен қандай қалпақ аласың енді? Қайсысы ұнады саған? Ешқайсысы ұнамай жатыр ма? Ай, мынаны қарасаңыздаршы, мынандай ободок бар екен. Қазір, тұра тұр. Маған мынау. Қайсысы ұнады саған? А, мынаны қараңыздаршы, достар, мынандай әдемі бантик бар екен. Мынандай ободок бар екен. И мынаның қызылы бар екен. Ал, достар, біз осындай корзина алып алдық. Асыл мынандай өзіне ободок таңдады. Алихан, сен қайсысын алатын болдың? Шапка. Ал сен. Алихан Аяз атаның осындай шапкасын алды. Ар жақта подаркілер көреміз қазір. Күшті, күшті подаркілер бар екен, қараңыздаршы, достар. Вау, мына жақта мынандай сумка. Ішінде конфеттер бар екен тоже. Вау, қараңыздаршы, күшті, күшті подаркілер бар екен мына жақта. Қазір көреміз. Так. Мынаны қараңыздаршы, күшті. Не ол, свет па жағатын ба? Тағы Мынау ше? Мынандай светильник сияқты болып тұратындар ғой, иә. Жаңа жыл. Мынау кішкентай шыршаларды қараңыздаршы. Күштісін. Одан да өрек. Вау, күшті. Мына жақта енді елкаға арналған ойыншықтар екен. Так, Алихан, мына жерден подарка алайық та кисей. Аяз ата подаркасыз жүруге болмайды. Сондықтан. Вау, достар, қараңыздаршы, мына жақта түрлі-түрлі Мына подарка. Подаркілер бар екен. Қайсысы, Алихан? Подарка. Осыны алып тұр ма саған? Қазір осыны аламыз. Үйге барып ашып көреміз сосын. Енді так, не алғыларың келеді? Қайда барамыз енді? Жүре беріңдер алға қарай. Қандай подаркілер бар екен мына жақтан? Мына жақта алдық жаңа. Мама, мама, осы Торт па? Торт, торт алмай ақ қояйық, торт өткенде алдық қой. А? Аңғырсыңдаршы, вау, мынандай новый киндер шығыпты. Алмайсыңдар ма осындай? Аламыз. Алсай. Мынау. Жоқ, мынандай алсай. Ал мына жақта біз қазір подаркілер таңдаймыз. Кән? Так, киндердің осындай подаркісі бар екен. Мынау не? Шоколад ау деймін, иә? Мына жақта мынандай аққала түрі бар екен. Аяз ата түрі бар. Алихан өзіне осындай алды. Саған да ма? Жоқ, сен ана қоян. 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 Қоян ала. Қоян. Корзинаға саламыз. Енді бізге подарка. И мынандай бар екен, қараңыздаршы. Не ол? Ішінде ойыншық шыға ма мыналарда? Тек қана шоколад па? Мындай аламын. Алихан мынандай, бір қара и бір мынандай ағын алсай. Қазір тоқта, алып беремін. Ағам ба? Так, енді. О, мына жақта мынандай подаркілер де бар екен ғой, қараңыздаршы. Вау! Неше түрлі. Аяз ата қазір өзі таңдап жатыр, асылым. Аяз ата не алатындарын өзі көреді. Мына жақта шоколадтың отаны ғой, достар, қараңыздаршы. Уа, ана қатардың барлығы. Мына жақты қараңыздаршы, мына неше түрлі. Ау. Мен де аяз ата. Мынаны қарасаңшы, мыналардың, мына смайликтердің түрлерін қарасаңшы. Мам, алайын. Осындай ма? Иә. Бопты, алсай. Қайсысын аласың? Соны ма? Ал. Иә. Мама, мынандай аламын. Не ол? Бопты, алма. Агуша. Жүріңдер. Алсай. А, Аяз ата бүгін біраз подарка алды. Күшті. Дала деген вообще күшті болып тұр ауа райы. Нағыз қыс басталды ғой. Біз кеше ғана жаз деп жатқан едік. Нағыз қыс енді басталды. Қар жоқ, кеше қар жоқ болып еді, енді қар жоқ кетті. Иә, сол ғой. Қар жауып. Күшті. Дала. Әлі де жауып жатыр мына жақта қар. Қараңыздаршы. А мен кетіп қоямын, жатамын. Жатамын. Мама, менде. Ал, давай, жат. Ана үшеуі ат, үшеуі ойнап отыр. Тұрыңдар енді. Қолдарын жаурап қалмасын. Асылым, Асылым, тұрғызып жіберсе, Алихан. Ал, достар, біз үйге кіреміз қазір. Уже жаурадым, мен де қолым жаурады. Достар, біздің 24 сағат Алихан Аяз ата деген видеомыз жалғасуда. Жаңа супермаркетке барды, осындай заттар алдық. Асылым өзіне осыны таңдады. Асылым, өзің аш, ашып, қазір басына тағып көрсетеді сіздерге. И Алиханка, міне, Алихан осындай Аяз атаның қалпағын алды. Алихан, кисе. Ана несін алып тастай сал, этикеткасын алып тастай сал. Кәне, Асылым. Тә, әдемісің ай, күшті. Кәне, Алихан. О, тура болды ғой мына. Негізі мына үстіндегі нені былтыр киіп еді, жаңа жылдар болған, уже кәдімгідей кішірейіп қалыпты. Кәне, маған қараңдаршы. Уа, күшті. И мына жақта қазір мына подарканы ашатын боламыз. Қызық болып тұр, ішінде не бар екен. Мына осы жерге ашып көріңдер. И, достар, осындай подарка алдық. Қазір ішінен не шығатынын көретін боламыз. Алихан, аш. Ештеңе алмайды, жыртыла берсін енді. Мына беті уже жыртылып қалды ғой. Или мынаның астынан ашамын. Жоқ, тоқтай жүрші. Мынаны қарасаңыздаршы, достар. Печенье бар екен. Печенье бар екен бірінші. Шоколад. Так. Тағы шоколад бар екен. Шоколад бар екен мынандай. Сосын Содан кейін мынандай конвей бар екен. Альбина. Мынандай Альбини, мынау Бискрим. В общем, мынау, достар, ана Альбини фирмасының несі сияқты ғой. Анандай Альбини бар екен. И міне. Анандай екеу ме екен, екі Альбини бар екен, иә. Ай, достар, қараңыздаршы, ішінен қанша зат шықты. Күшті, иә. А, күшті. Мына қараңыздаршы, мынаның печеный шоколад нелер ғой. Мына балалық шақтың дәмі, білесіздер ғой, иә. Күшті. Ана зайканың басы қалыпты. Ал бұның ішінде не бар екен? Мына шоколад екен іші. Міне. Басы. Асылым, ішіне салып қой. Тағы да киімдер бар екен. Ішінде ештеңе жоқ екен. И мынау Аяз атаны Алихан таңдаған. Тоже күшті болды. Тура маған ұқсайды. И мынау киімдер. Кәне, Асылым, киімдерді аш. И екі түрлі. Алихан қарасын таңдаған еді, Асылым ағын таңдап еді. Ойыншық, біреуінде ойыншық шығады, иә. Так, мысық қой. Тағы аш берің. Қазір ашып береді Асылым. Мысық. Алихан ашып алсын өзінікін. И мына жақта сосын Асылым осындай кекс па, бірдеңе алып еді. И мынандай алып еді. Сосын Мұхаммедке Агуша алыпты Аяз атамыз. Кәне, құрастыратын мысық па мынау? Мынандай мысық екен ғой, достар. И мына наклейкасын қазір бетіне жабыстырып көреміз. О, күшті, иә. Мынада шоколад ма сондай, иә. Қазір сосын құрастырамыз оны. Асылымкін аша бер, соған салып қой. Асылымкінен не шығатынын көреміз. Асылымкінен, Асылым, кәне, сенікі. Асылымкінен мынандай күшік. Кәне, қарашы. А, мына Мысық жоқ. Күшік. Бұл да тоже наклейкасымен жабыстырады екен. И мынада не, шоколад па? Қандай шоколад екен? Күшті екен. Кәне, Асылым, сенікі де сондай ма? Екеуінікі бірдей ғой. Сенікі просто қара, сенікі ақ. Жоқ кеткен. Несі еріп тұр ғой. Қазір холодильникке салып қоясыңдар, сосын не қыламыз. Асылым, бүгін Аяз атаның алған подаркілері ұнады ма саған? Иә. Күшті, иә. Мынаның дәмін көріңдерші, мына шоколадтың. Асыл, Алихан өзіне осындай Аяз ата шоколад алып еді. Асылым, жей алмай жатсың ба? Қане, Али. Қане, Аяз атаны көрсетші. Ішінде ештеңе жоқ па? Іші әшейін осындай екен. Асыл. Мынаның дәм. Дәмі бір шоколадтың ба, мынандайдың ба дәмі. Альбиниге ұқсай ма? Иә. О-хо-хо, о-хо-хо. Не, мына нелерін құрастырайықшы, кән. Асылым, сенікі кән. Алихан, сенікі. Алиханкінен, достар, қараңыздаршы, қазір мысық шығады. Асылымкінен күшік. Асылым, сен құрастырып жатсың ба? Иә. Кән, ана екеуін құрастырдық: біреуі мысық, біреуі осындай күшік. Әдемі шықты осылай. И мыналар бүгінгі біздің Аяз атамыздың алған подаркілері. Күшті, күшті подаркілер таңдады біздің Аяз атамыз. Достар, бұл заттар және де түсірген видеомыз ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал біз видеомызды аяқтайтын болдық. Сау болыңыздар.